шылайды, көңілім саған құлайды. Жүргенің мәз боп күлгенің ұнайды маған. Жанығана кішігірім жарнама болды, одан кейін ақпаратты бөлім, ал енді біз көрермендерімізден қайта жүздесіп отырмыз. Қымбатты көрермендер, сіздерге тағы да жақсы көңіл күй тілейміз. Иә, естеріңізге сала кетейік, бүгінгі біздің тақырыбымыз ұйқы жайлы. Жалпы ұйқыларыңыз тыныш па? Осы жайлы қояр сұрақтарыңыз, сауалдарыңыз болса, міндетті түрде 222-333 нөміріне хабарласыңыздар. Иә, қымбатты көрермендер, жаңа ғана өздеріңіз көргендей, біздің тікелей эфирімізде керемет әсем ән орындалды. Және де сол әнді кереметте орындап берген бізге ғажайып қонақтарымыз да келіп отыр. Осы студиямызда олай болса таныстырып кетейік. Студиямызда облыстық халық шығармашылық үйінің редакторы Гүлнар Сейталина, және де Рамазанова Нұргүл облыстық шығармашылық үйінің әншісі. Қош келдіңіздер дегіміз келеді, иә. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жалпы бүгінгі қарды сіздерге ешқандай әсер болмады ма? Күннің суығы? Жоқ, рахмет, жақсы. Енді иә, бірден сұрақтарға көшейік. Жалпы бүгінгі біздің тақырыбымыз жалпы ұйқы жөнінде болып тұр негізі. Енді өнер адамы жалпы кешкі шұқырым көптеген шаралары бар, мерекелік шаралары, концерттер, жалпы кешке ұйқы тыныш емес. Өздеріңіз қалай ұйықтайсыздар? Ұйқыларыңыз жақсы ма? Қандай уақытта ұйықтайсыздар? Қандай уақытта тұрасыздар? Мен жауап беремін. Бір қандай уақытта, қай уақытта деген режим жоқ. Әртүрлі. Кейде кеш келеміз, кейде ерте келеміз. Бірақ ұйқыны жақсы көретін адаммын. Енді бәріміз ұйқымыз қанбайтын адамдар секілдіміз. Негізі осы жақында Хромтау қаласында ретро-фестиваль болды. Осы жайлы, мереке жайлы өздеріңіз айтып өтсеңіздер бізге. Жалпы аудандық, ауылдық мәдениет үйлері, ауылдық клубтар, әр ауданның өзіне тән бір ерекшелігі бар, яғни ол тарихы болсын, мәдениеті болсын. Сонымен қатар осы аудандарда
өздеріне сән, тән ерекшеліктеріне байланысты түрлі дәстүрлі фестивальдер, байқаулар өтіп келеді. Мысалы, Ырғыз ауданын алатын болсақ, Ырғыз ауданында 20 жылдан астам аймақты әнмен тербетіп, өнер мерекесі өтіп келеді. Мәртөк ауданында күйші Қамбар Медетовтың құрметіне күйшілер, қобызшылар байқауы ғасырлар пернесі. Шалқарда Қазанғап Тілепбергенұлының құрметіне Ақжелең байқауы. Міне осындай байқаулар біздерде барлық аудандарда өтеді. Солардың бірі осы 21 қазан күні Храмтау ауданында өткен дәстүрлі 2007 жылдан бері өтіп келе жатырған Еркелей аққан ор өзені. Кезінде бұл байқау жалпы осы біздің жерлесіміз ақын Қызмет Нұралиннің құрметіне сол кісінің осы орға жазған әнінің құрметіне қарай осы фестиваль өмірге келген болатын. Міне 10 жылдан астам осы фестиваль Храмтау ауданында дәстүрлі түрде өтіп келеді. Бұл фестивальдің бір ерекшелігі, мысалы өздеріңіз білесіздер, көп байқауларға жас ерекшеліктері 18-29 деп жатады. Ал бұл байқау жас шамасы 18-45 жас аралығында. Міне осы бір ерекшеліктері бар. Осы байқауларға жылда болғаннан кейін енді біздің әншілеріміз, өнерпаздарымыз өзі тәнті, алдын ала ережесі таратылады. Олар жаңағы өздерінің әндерін таңдап, осы байқауға жылда қатысуға асығады. Бұл байқауға Нұргүл қатысты, сонымен қатар барлық ауданнан бір-бір өнерпаздан қатысып, осы ретро әндерді байқаудың шарты бойынша міндетті түрде акапелла орындап шықты, яғни жанды дауыста, ал екіншісі музыканы сүйемелдеумен. Шынымен де тамаша, бұндай барлығы енді облысымыздан қатысқанда әрбір қатысушылар, әрбір облысының дүлділдері, шынымен де озық. Соның ішінде біздің Нұргүл гран-приді жеңіп алып отыр, шынымен де құтты болсын дегіміз келеді. Енді ретро әндердің қазіргі таңда халыққа деген сұранысы, халықтың сұранысы бар ма? Жалпы қазіргі шығып жатқан әндерден айырмашылығы қандай? Енді жалпы ретро әндер бұл сарқылмас қазына. Әр ғасырдың өзіне тән әндері болады. Осы әндердің бірі осы ретро әндер. Бүгінгі таңда енді ретро әндерді сүймейтін, ретро әндерді тыңдамайтын ешқандай адам жоқ деп ойлаймыз. Себебі ретро әндер бұл сағыныш әндері. Және де бұл ретро әндерді орындайтын біздің әншілеріміздің өзі жаңағы халық сүйіп тыңдайтын әншілер. Қазақстан осы барлық аймағы болсын, біздің жаңағы жұлдыздарымыз болсын, біздің өзіміздің ақтөбелік әншілеріміз болсын, барлығымыз енді сүйіп тыңдаймыз, көріп жүрміз теледидардан, осы әншілеріміздің бәрін де мен ойлаймын, репертуарында міндетті түрде осы ретро әндер бар. Жалпы иә, осы ретро әндер жаңа айтып отырсыз өзіңіз. Қазір көбінесе жаңағы әндердің мағынасы жоқ, жаңағы сөз ұйқаса бермейді. Сіз мысалға әнші ретінде көбінесе осы ретро әндер деп отырмыз, жалпы әннің сөзіне мән бересіз бе? Әрине, әрине. Кез келген әнші әннің сөзіне мән береді. Біздің өмірге келгенге дейінгі әндер енді ретро әндер болып есептеледі. Вот солардың мағыналары өте ерекше. Қазір біз қарасақ, хит болып кететін әндерді қарастырамыз. Оның сөзі де жеңіл, әуені де жеңіл, өзі де жеңіл, халыққа тез таралады. Және олар көп болса бір 3 айдай халықтың құлағында жүреді, одан кейін уже өмір сүру уақыты тамамдайды. Аздау. Сондықтан мән беру керек, мағыналы болу керек барлығы. Енді ретро әндерді орындайтында әншілер өздері бір ерекше жандар болу керек. Жалпы өзіңіз үшін ретро әндерді қандай әндер айта аласыз? Ретро әндер деп осы әндерді осылай сүйіп тыңдаймын, айтамын деген секілді. Мысалы Шәмші атамыздың әндері ерекше. Нағыз ретро әндер сол әндер деп айтуға болады. Енді жалпы ретро фестивальдан өзіңіздің бір қызықтарыңызбен бөлісіп кетсеңіз, өзіңіз бойынша сайыс қалай өтті өзіңізге? Сайыс өте жоғары деңгейде өтті, бірақ мен бұған дейін де конкурстарға қатысып жүргендіктен кішкене барлығында үрей болды. Мен жаңағы аудиторияға өтетін кіргеннен бастап ақ қызығы сол, сіз қатыспайсыз деп бастады маған басынан. Мен одан қалай айтсақ, кішкене сөзге келіп бір-бірімізбен қатысам, мен енді алыс жолдан келіп тұрмын ғой деп әртүрлі келісім берді, бірақ сізге ешқандай жүлде бермейміз жоғары деңгейде айтсаңыз да деп сондай болған. Бірақ өте әділ өтті конкурс. 45 жастағы ағаларымыз да келді, менен 20 жас үлкен азаматтар. Олармен әрине сайысуға келмейді, тұрмайды менің жасым мысалға. Бірақ
дәлелдедім, десем де болады. Өзіме, ең бірінші өзіме дәлелдедім, әрі қарай енді көп конкурстар қатысамыз, бұйырса бәрі жақсы болады. Енді алдағы уақытта тек қана сіздерге сәттілік тілейміз, шығармашылық табыстар тілейміз, облыстық шығармашылық үйі тек өркендей берсін, өсе берсін дегіміз келеді. Енді Гүлнар ханым, Нұргүл ханым, келгендеріңізге көп-көп алғысымызды білдіреміз. Жалпы біздің эфиріміздің уақыты кішігірім ғана, аз ғана шектеулі. Сол себептен тек қана бүгінгі күндеріңіз, жалпы күндеріңіз тек жақсылыққа толы болсын. Сіздерге рахмет. Келгендеріңізге тағы да көп-көп рахмет. Ал қымбатты көрермендер, қазір кішігірім жарнама, содан кейін қайтадан өздеріңізбен жүздесетін боламыз. Рика телеарнасы қосылып отыр.